Мен биік тұлға байсалды, талай шәкірт жүрегіне ой салды. Бар ғұмырын ізденіспен, еңбекпен, білім деген ұлы көшке жол салды. Кейде оңашада отырып, ұстаз туралы ойға кетсем, алғашқы ұстазым есіме түседі. Өн бойымнан сол ұстазымның қасиеттерінде тауып жатамын. Ұстаздық жолға жол сілтеген анашыма да мың алғыс. Мен Сейниханова Айжан Сәлім қызы, Қазақстан Республикасы тәуелсіздік алған жылы мектеп баспалдағын аттап, тәуелсіз елде жоғары білім алды. Қазіргі таңда Маңғыстау облысы Ақтау қаласының нөмірі 13-ші гимназиясында тарих пәні мұғалімі қызметін атқарып келемін. Тарихшы педагог ретінде басты мақсатым ол әуел бастан ақыл-ой потенциалы жетілген, ата-баба тарихын есте сақтай алатын, адамды жасаумен қатар өзінің ұлттық бастауын жақсы білетін, мәдени генетикалық кодын бойына сіңірген, өмірде өз орнын таба алатын тұлғаны қалыптастыру. Бұл тұста 2018 жылы жарық көрген Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақаласының маңыздылығын атап өткім келеді. Мақалада елбасы, біз нақты ғылыми деректерге сүйене отырып, жаһандық тарихтағы өз ролімізді байыппен әрі дұрыс пайымдауға тиіспіз. Дей келе, ұлы даланың жетістіктерін тізбектей отырып, ұлттың рухани жаңғыруына тағы бір мәрте үлес қосты. Өз тарихын жетік меңгеруде елбасының мұндай бастамаларының ұрпақ үшін маңызы зор. Кемел ұстаз шабыттандырады дейді халқым. Мұғалімнің бүкіл мақтанышы шәкірттерінде емес пе? Менің шәкірттерім қашанда жеңімпаз. Ғылыми жоба, пәндік олимпиадаларға шәкірттерін белсене қатыса отырып, білім додасында шыңдалуда. Интерактивті, сандық сауаттылығы жоғары педагог ретінде елімізде орын алған эпидемиологиялық жағдайға байланысты Білім-ғылым министрлігі қашықтықтан оқытуға көшкен тұста видео сабақтар топтамасын жасақтап, еліміздің әр түкпіріндегі әріптестерім мен олардың оқушыларына білім алуға ықпал еттім. Өз үлесімді қостым. Иран жерінде өзінің кәсібін жандандыра түседі. Бұл оқушылар Иранның экономика. 2020 жыл елімізде еріктілер жылы деп аталды. Осы жылы Елбасы академиясының Елбасы медалі жобасына өз оқушыларымның қатысуын қамтамасыз еттім. Жастар еліміздің болашағы емес пе? Жарты жылға созылған жоба шәкірттердің бойында талап, еңбек, терең ойдың шыңдалуына ықпал етті. Арнайы жоба. Бүгінде жобаға еліміздің барлық аймағынан 11 мыңнан астам жас қатысып жатыр. Жоба аясында 14-29 жас аралығындағы қазақстандықтар өздерін үнемі спортпен жетілдіреді. Тәңірім қолдап, содан соң әркез тынбай еңбек ету керек деген сөзді санама тұрған ата-анама, осы жастардың болашағына жол ашқан елбасы медалі жобасының ұйымдастырушыларына, сонымен қатар мені әркез жігерлендіріп, маған қолдау көрсеткен тәлімгерім Айжан Сейілханова апайыма көп-көп мың да бір алғысымды білдіремін. Егер 19-шы ғасырда ағартушыларымыз қазақ даласын білім нәрімен сусындатып, 20-шы ғасырдың басында зиялы топтың оянуына ықпал еткен болса, менің де елбасы медалистерім алдағы 10 жылдықтарда болмысы бөлек қазақстандық үлгіні қалыптастырады деген сенімдемін.
мақтанамын. Мен осы елбасы медалінің жобасына қатыса отырып, өз-өзімді жақсы дамыттым деп айта аламын. Ең алдымен алға мақсат қоя білуді, жауапкершілікті сезіне білуді. Сонымен қатар, адамның ең басты жауы жалқаулықты жеңе білуді үйрендім. Мен осы елбасы медалінің жобасының ұйымдастырушыларына көптен-көп алғысымды айтамын. Және де елбасы орнынан осындай жетістікке жетуіме қолдау көрсеткен ата-анама және де 13-ші мектеп гимназиясының ұжымына алғысымды айтамын. Кез келген мықты шәкірттің артында мықты ұстаз тұрады демекші. Осындай жетістікке жетуімізге қолдау көрсеткен жетекшіміз Сейниханова Айжан мұғаліме алғыс айтамын. Кез келген жастар осындай жетістікке жетуге лайықты деп ойлаймын. Рахмет. Марапаттарыңыз тағы да құтты болсын. Мектеп оқу